Елде кейінгі 3 жылда жол саласына 750 млрд теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бұл негізден республикалық маңызы бар жолдардың құрылысына кеткен қаражат. Алайда осыншама қыруар ақшаға салынған жолдар мерзімі жетпей бүлініп жатқаны жасырын емес. Оған бір себеп ауыр жүк көліктері дейді мамандар. Әсіресе ақылы жолдарда жағдай көңіл көншітпейді. Тақырыпты әріптесім Назерке Тоғжан жалғастырады. Вечный ремонт бітпейді, бірақ істеген жерлер постоянно бір тегісіне шықпайды ғой. Негізі платный дейді, жол дұрыс па? Платный болу үшін адамның өзі, мысалы, біз мынандай машинамен жүріп отырдық. Бұндай машиналар жол көтермейді ол жолды. Мысалы, Көкшетаудың жолымен бұны салыстыра алмайсың да. Көкшетау мен Бурабайдың арасындағы трасса ол бөлік. Қанша жыл өз сапасын ұстап тұрды, а біздегі ондай емес. Жолдың жайын айтқан жүргізушілер жыларман күйде. Көлік иелері Алматы-Ташкент автобанының жағдайын айтып ашынады. Салынғанына көп бола қоймаған тақтайдай тегіс жолдың қызығын көріп үлгермедік дейді. Әсіресе Шымкенттен Өзбекстан шекарасына дейінгі аралықта әжімдей-әжімдей жарықтар пайда болған. Бұл жерде жолда пайда болған жарықтар бетон қабаттан. Соларды түгу арқылы қайтып қалпына келтіріп отырмыз. 37 километрдің аралығында где-то 1000 метрдей шығып тұрып, 1,5 метрдей бар. 1,5 метрдей жарық пайда болған. Бұл жолмен күніне 22 мың көлік өтеді. Алайда бұл есепке ілінгені ғана. Әсіресе жаз айларында тонналап жүк артқан темір тұлпарлардың қатары қалыңдайды. Ауыр салмаққа шыдас бермей жолда тесіліп жатыр. Нагрузка болғаннан көліктер ауыр жүк көліктер жүргеннен пайда болған жарықтар ғой. Жалпы елімізде 3000 шақырымнан аса дәл осындай ақылы жол бар. Бір жылда олардан түсетін пайда 30 миллиард теңгеге жуықтайды. Жолдарды күтіп ұстауға бұл жеткіліксіз дейді мамандар. Кемі 80 миллиард керек. Сондықтан қазір тарифті 20%-ға өсіру мәселесі қарастырылып жатыр. Ал ауыр жүк көліктеріне келер болсақ, олардың салмағы 25 тоннадан аспауы тиіс. Бірақ бұған пысқырып та қарамайтын көлік иелері бар. Мәселен, бір айда бекітілген нормадан көп жүк тиеген 300 жүргізуші анықталды. Олардан 100 миллион теңге көлемінде айыппұл өндірілді. Ең жаңағы ауыр жүк көліктері көбірек жүретін өңірлерге, сіз айтып кеткен оңтүстік өңірлер жатады, Маңғыстау өңірлері бар тізімде. Енді осы акцияның аясында бұл акция жаздың аяғына дейін созылады. Жалпы жүк көліктеріне қатысты бірнеше мәселе бар. Ең біріншісі жүк көліктері жаңағы 8 тонна осыдан асып кетсе, көктем, күз мезгілдерінде бір шектеулер қойылады. Бір айдың көлемінде осындай тыйым жыл сайын енгізіледі. Әсіресе бұл жаңағы осы сәуір, мамыр айларында. Бұл әр жылда өзінің бір кезеңі белгіленіп отырады. Екіншісі жаңа мен айтып кеткен, жалпы 25 тоннадан жүк салмағын асыруға болмайды. Биыл елде тағы 2000 шақырымнан асатын 11 бағыттағы жолды ақылы ету жоспарланған. Алайда мұндай су жаңа жолдардың жауы ауыр жүк көліктері болып тұр. Қараша төлеген теңгесіне тақтайда тегіс жолмен жүргісі келеді. Сондықтан осы мәселе назарға алынса дейді. Ал мамандар жол бойына арнайы жабдықтарды орнату арқылы ауыр жүк көліктерінің жолын кесуге болатынын айтады. Жыл соңына дейін еліміздегі күре жолдарға дәл осындай 200-ден аса өлшегіш құрылғы қойылады. Назерке Тоғжан, Мұрат Әріпхан, 24 кейзет.